Kaspi KZ-тегі магазинде сатушы беретін бонуспен науқанды қалай іске қосады? Сатушы беретін бонус – бұл сервис. Оның көмегімен Kaspi KZ-тегі магазиннің серіктестері тауарды сатып алғаны үшін көтеріңкі Kaspi бонус беретін науқандарды іске қоса алады. Бұл жаңа тауарды тиімді өткізуге және қалған тауарды тезірек сатып жіберуге, демек, сатылымды арттыруға мүмкіндік береді. Клиенттер Kaspi KZ мобильді қосымшасындағы сатушылардың тізімінен, сондай-ақ тауар карточкасынан бонус жазылған бейджді көреді. Науқанды іске қосу үшін Kaspi Pay мобильді қосымшасында маркетинг сервисіне өтіңіз. Сатушы беретін бонус қосымша бетін таңдаңыз. Науқан бастау деп басыңыз. Енді оны баптаңыз. Атауын енгізіңіз. Ол тізімнен қажетті науқанды тезірек табуға көмектеседі. Содан кейін науқан басталған және аяқталатын күнді көрсетіңіз. Тауарды өткізгіңіз келетін қалаларды белгілеңіз. Енді тауарды таңдаңыз. Әр тауар үшін бонустың мөлшерін көрсетіңіз. 5%-дан 60%-ға дейінгі кез келген мәнді белгілеуге болады. Дайын. Науқан автоматты түрде іске қосылады. Оның күйі мен нәтижесін Науқандарым қосымша бетіндегі жарнама кабинетінде бақылай аласыз. Табысты сауда тілейміз!